Хайырлы кеш, НТР каналында яңалықлар тапшыруы, студияда Гүлия Ниғматуллина, бүгінгі шығарылышының түп темалары. Солдатлардан рахмет сөзләре жеткіре. Безім, братыл. Түбән Камылы екі атналық елға қойтқан. Жиңу армиясына қошылдылар. 8 Түбән Камылы контракт бойынша қызмет итерге кетті. Күзгі шақырылышды омете, 26 егіт ватан алында борышын өтерге кетті. Жиштыру техникасы әзір, юл қызметлері қышқы іш режимына көшті. Ил күлем егіру марафоны. Түрлі иллерден, түрлі шеклерден кіші жиылды. Түбән Камылар Түркиеде ұзған спорт шарасында қотнаштылар. Махсус операция зонасынан елға қойтқан Түбән Камылы Ролис автокомплексынан рәхмәт сөзләре жеткірді. Леші пызымнойлы харби ұсталарға өзінің машинасын сөтірге берген. Аны тулысынша дерлік яңарталар, түсінде өзгертелер. Алғысызықта автомобиль бек ердәм иттеді харби. Бұ хақта тұлырақ алдағы минутларда. Приездің, братыл. Дулқынландырғыш мезгілдер леші пызывнойлы харби екі отналық елға қойтқан өз машинасында. Бірнеше ой элек Форд автомобилі Ролис автокомплексы ердәмі білен тәртипке кетірілген еді. Ұсталар оның түсін өзгертелер, капотында мақсус әресімді ясылар. Идея была с 22 года, потому что наши противники нас называют орками, ну и, соответственно, мы должны соответствовать оркам. Вот как раз это боевой орк. Алғы сызықта автомобиль өзін яқшы-яқтан көрсетті дей харби. Шуңа көре ул автокомплекс қызметкерлеріне рахмет сөзлерін жеткірге келе. Бош қол білен төгіл. Вот, подписаны от ребят. Пацаны расписывались. И вам, и Раису Татарстана. О, спасибо. Чтобы спасибо. В музее было. Спасибо. Леши пызывнойлы харби контракт бойынша хызмет ите. Мақсус операция зонасына 2022 елда ките. Башта бірінші медицина ердемі көрсетті, соңынан пилотсыз ұшқышлар білен идарә итерге үйрене. Түбән Камы халқына зур рәхмәтімні білдірем. Гуманитар ердем жіберіп тұрғанлары үшін. Волонтерларға ойрым рәхмәт. Сізнің ердеміңіз бізге бик керек де леши пызывнойлы харби. Мақсус операция башланғаннан берлі автокомплекс коллективы тарафыннан алғы сызықа 30 машина жіберілген. Ширатта тағын үшеу. Мотоциклны леши пызывнойлы харби олып кетешек. Фронтта мандитыр транспортқа иқтияш зурды Түбән Камылы. Альбина Валиева, Максим Липин, НТР Йоңылықлары. Түбән Камынан 8 кішіден тұрған түркім контракт бойынша қызмет етерге кетті. Иратлар Өзәк харби округы, хауа десанттық әскерлері бөлікшелерінде Төньяқ флоты бригадаларының бірсінде қызмет етешек. Шул есептен мақсус операцияда қатнашашақ. Харби комиссар Ғазинур Сиддиқов, руханилар һәм соғышшан туғанлық вәкилләрен харбилерге қойылған бұрышларынан лайықлы өтәуләрін жеңу белән исән-сау әйләнеп қайтуларын теләделәр. Исегізге түшірім, хәзір Татарстанда контрактчылар 2 миллион сумға қадар төлеу ала. Ташламалар турында көбірек геройтатарстан.ру сайты яки 117 телефон номері бойынша білерге мүмкін. Бүгін Түбән Камыдан шулайық егітлеріні армия сафларын азаттылар. 26 болашақ солдат отан алдында бұрышын өтерге кетті. Олар Россия Милли Гвардия, Күншіғыш Харби округы бөлікшілерінде қызмет етешек. Матур ғадет бойынша егітлерге тоғаннары, йоқыннары хайырлы юл тіледі. Күзгі шақырылыш кампаниясы қысаларында барлығы 250 Түбән Камылы отан алдындағы бұрышын өтерге кетешек.
Коммуналь хызмэткерлер кышкы эш режимына куше. Техника әзір дебілгішлер барлығы 310 шақырым мейданы шестарту бұрышы тұра. Дұрыс әлігі юллар шеста. Фаразлар бойынша тұтырықлы қор қотлама ноябр оқырында, декабр башында күтілі. Бұзлы оқты ұзақ күттірмәз. Маңа да коммуналь хызмэткерлер әзір. Кереклі қом тұз қотнашмалары жетерлік деп шандыра білгішлер. Түбен Камыда полиция қызметкерлеріне хүжім екен иратыны дауаханеге зотқаннар. Татарстан Республикасы юғары суды шундай қорар шығара. Исігізге түшірен вақиға 2024 жылының 1 февралінде Ишкішлер министрлығы бинасы янындағы машина қойу орнында болған. Ират 2 хуқуқ сақшысына 1 топыр пішақ білен қодаған. Ашықтанғанша ол ақылдан шашқан халда болған. Суд аңа психиатрия стационарында дауалау белгілі. Әгер сіздің сүйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр қабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз. Бізнің WhatsApp номері 8917-973-077. Түбен Камырайны имам мұхтасибі Соли Хазрет Ибрахимов хам 2-ші номерлі хирургия бөлігі мүдері Рүстем Гарипов біздің шәхардонын Истамбулда яқладылар. Олар игру марафонында қотнаштылар. Бүтін дүниедан келген спортшылар 42 хам 15 шақырым ұзындықтағы дистанцияны ұзалар. Мәжбүрі түгіл, өстілеклері білен біздің яқташыларымыз финишқа нешенші болып келгенлер, хабаршы біз сүйлер. Саламу алейкум, рахмату баракату. Босфорский мост. Соли Хазрет Ибрахимов Түбен Камбыларыны Истанбулдан сәлемлей. Береде 46-шы топқыр егіру марафоны ұза. Ярышның өзіншелігі шунда. Ол шәхәрнің Азия үлішінде башланып, Европада түгеліне. Бүтін дүниядан келген спортшылар Босфор көпірін өте. Көзлеріне иркелей тұрған моторлықны Түбен Камбы районы имам мұхтасибі фото һәм видеоға түшіріп бара. Түрлі иллерден, түрлі шиклерден кіші жиылды, әмелекін мұна шолай басып тұрғанда, хәм иғланны күткен шақта, ішітәсің түрлі тілеріні бетінді, анда Франция, Италия, Герман тілерін, инглес тілерін ішітәсің, оларның орасында орыс тілерін ішітсең, әтуалтар тілерін ішітсең, тоңында тегі хисланып кетті, сархамдыры шолай жылы болып кетті, шоға көре бик шунды қызық, оның трасса деп айтабыз, юлы тарихи орындарын өтіп кетесің, онда түрлі храмнар, мешітлер. Соли Хазрет Ибрахимов әлігі марафонда 2-ші тапқыр қотнаша. Бұ юлы 42 шақырым ораны егірі. Дистанцияны өту уақыты 5 сағатке яқын. Тұрмыш іпташым менімден егірді бірге. Ол 15 километр ұзды, онда 2 дистанция болған, 15 километр хам 42. Сонда көрі менім тұрмыш іпташым сіңілім әлі олда барды. Олар 2 қыз енді 15 километр егірділер, а мен күйеуім білен 42. Аллахына рахметті, мына шулай енді ғойле білен спорт шүгілленебіз. Истанбул марафонына Рүстем Гарипов та қушыла 2-ші номерлі хирургия бөлігі мүдері олдыңғы 10 егіруші есімлігіне кірген. Оның шәхси рекорды 3 сағат 39 минут 22 секунд. Әйтерге керек, ярышқа бүтін елден 40 мыңнен артық спортшы жиыла. 15 кіші Түбен Камадонын яқлай. Жүңушілер хам барлық қатнашушылар медальлер білен бүлекләне. Альбина Валиева, Илья Челнаков, НТР яңалықлары. Түбен Камылар 2 пышыны камераға түшіргеннер, орман қонақларын сәнағат зонысы тересіндегі юл бойында ұшыратқанлар. Язмадан көрінгенше олар кішіден қорықмайлар, өзлерін тыныш тұталар. Машинар түшілерге юлларда иғтибарлы болырға кеңеш етелер. Әгер сізге яңалық ұшаса, яйсе көрмей қолсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хамертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі, шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнәшілер, кешлеріңіз қайырлы өтсін.